емес, ол басқаша енді. Бұл неге? Бұл енді тілдің ауруына болып келеді де, көз осы. Басқа бәле тіл деген. Бас аурумен байланысты болып келеді. Ол келеді етін, ол бір келсе, ол тоқтатылмайсыз, ол Қазақстанға келтірмейміз, бәрі келеді. Ертең ол басталады. Енді бұл жерде ол не болады? Осы жерде бұның құпиясы неде тұр? Енді ата жолы аруақсыз емделмейді бұл ауру. Анау жасыл болса, бұнда енді қызыл тұр. Міне, түсінсін де түсінбесе, сол кеше біз соттаған прокурордың сотын болса, мен осы уақытқа дейін соларды қайта-қайта неліңбе, кеше анау дәнияры бар, экстремизм бастығы, маған келіп, оған біз сені дейді, кәдімі, сені дейді, мен 174-мен құртып едім деген, солардың бәріне енді осы ауыр келіп болды, ал құтылып көр. Өлетін өлет, қалатын қалат, осы аласапыран тағы басталады. Енді бұл қуат неге, мен неге соны неғылдым, қайта-қайта біздің арамыз шегара қойу керек деп, сол ана неге құдалай өлсін деп, мана Нұрмағаметтермен, Айболаттармен де соны шегара қойғанның өзінде де, онда да Құдайдың қалауымен болады ғой, Құдай қаламасын. Осы шегара қойған бізден қуат жоғалмау керек, ертең ол қуатқа олар шыдас бере ме, ол ауруға бермей ме, отбасындағылар оны көреді. Бұрын енді қанша бірге жүргеннен кейін сол отбасына сендер арқалып беріп тұрды жинаған. Бірге жүрдіктер, бірге тамақ, бірге зираттағаннан кейін. Енді жоқ. Сондықтан зиратқа да абай болу керек. Екшілері қозғаны. Сосын жаңағы, осындай жаңағы мінездер енді әкеден, сол әкеден тек рухталып, сол әкенменен байланысты, сол ол да бір төрелдіктің сипаттары ғой, осындай. Сол енді бұрылда болды, бұрылда зерттеп көрдім. Сен ұруың қандай, бұларда ұру бар ғой тарқатан, жеті атамен. Қарасаң Шыңғыс ханмен байланысты, соның маңдағы ұруда да тұр, бұрылда да тұр. Сосын кәдім Гүлзиямен бұрылдың мінезі ұқсас. Өздеріне ұнамай ма, болды. Енді солай алып келді, өйтіп бүйтіп ана бұрыл жетелеп мал қалып келді ғой. Ана жынның бәрін малдық қуат қайыр бастау керек еді. Терлеп еңбек ету керек еді. Өйтті бүйтті қалды, бұл да зытты, ол енді ол жардан жаңа бір сылтау шешесі болды, мен қалайда мен шешемді құтқарам деп. Гүлзия амал жоқ, байланып тұр. Себе оның баласы бар да, мен қайта-қайта баласын ескерттім, мен өзің біл енді. Мен оғы егір не батын болса, қу жөлмейсі, өзім ана сылтау қой. Мен айтым, онда яқмақ мен емес, сенің балаңды мен өлтіргім келмейді. Өлтірсің өзің өлтір дегенді. Сені әкеңді мен өлтіргім келмейді деп. Бұрылға айтқан, сен өлсең өзің өлші айналайын қырғызға батын. Бұның бәрі қазір түсінбейсіндер, ақыреттің білімі, ақыретпен өмір сүру деген. Ол мысалы көп еркектер мен соны күтіп жүрмін ғой, кім бар екен сол ақыретпен өмір сүрен. Ана жақтан да қабырап, мына жаққа екеуін сәкестір міне. Бір аяғын көрде, бір аяғын жерде тұру керек. Мен соның үміттеніп, қонеке сізден күтіп жүрмін енді, жасыңыз келді ғой деп. Сол анау менің құрдасым кімнен күтіп жүрмін, Ырысқалидан. Бірақ енді біз сендер жайбарақат аялап жетілмей келатсыңдар, ал қалғандардан қандай сұрау? Сондықтан бұл енді еркектер осыны тәрбиені қолықты меңгеру керек та. Ешқашан да әйелді ол жек көріп, ешқашан сен тәрбие алмайсың. Енді бір не осы мына үш нәрседен тұрады: рухты ойлану, жанды ойлану, саналы ойлану. Мен осыны біраз тәжірибеден өткіздім ғой, енді сіздермен бөлсең, кейін алдарыңыздан кеңесем. Мынау әйелдерде мына жандық ойлануды қалайда ояту керек та. Сондықтан қазіргі жақта мына бір сөз айтсаң, екі сөз айтады, сенікі дұрыс емес, білмен айдырды да сондай болды. Ұрықпен ойлану айдырды да болды. Кәдімгі төрелік, менікі ғана дұрыс деген. Тоғыз түрі төбеден келмей текті болмас дейді ғой. Тоғыз санмен байланысты, ол тек қана мұны. Сондықтан ол төре деген ол басқа жақтан келген жоқ. Ол деген қазақтың ұғымынан шығып отыр ғой. Төренің негізі арғындардан, тауық мен ағайын тауықтан тарайды. Сол тоғыз түрі, осындай тоғыз түрі ол айнұрда да болды. Енді оны жеңу үшін Алла тағала мені қосты, мен түсіндім сынақ екен. Сосын он жылсыз жақсы көремін деп, жақсы көресің бе деген сұрақты қойма дедім де, бірінші шартым сол. Он жылдан кейін айтамын деп. Оның ар жағын не қолды білемін ғой енді. Әйелдердің қолдығы қалайды. Сөйте-сөйте ол мен екеуміздің арамыз үннемі бір тақырыпты дұрыс айтпады ма,
мен оған міндеттер ең ішіндегі осы көп лекция оқыған Айнұр болды. Сағаттап, екі сағаттап кейде түсіндірем да, бүгін қопарып. Бұ жағына мен жаттықтым оның бәрі. Ана өзім білімдерімді. Сүйте-сүйте оранда, оны бір несі абайламаса, әйін қазіргі мынау адамдар күйзеліс болады ғой. Мына өзіне қол салу, күйзеліс, ол немен байланысты? Осы жанмен байланысты. Жан оянған кезде, мына абайлап ояту керек те, ана айтады ғой, мына ұйықтап жатқанда байқап ұятпасаң, ол бұл не қылып айқайлап сөйтіп оятуға болмайды ғой. Жан да сондай. Сондықтан оны дереу қоя беру, сондай болған кезде адамда ана өмір сүруге деген құлшыныстың бәрі жоғалып кетеді. Жан оянған кезде. Ақыретпен не болады? Ештеме керек болмай қалады. Абай атамыз соны айтқан ғой. Мен дейді, қазір дейді, маған ештеме керек емес дейді да. Балада, қатында, ештеме қызықтырмайды дейді. Сол жанның ояну халі. Соны абайлап отыру керек, ол да бір пианинода ойнағанда, сондай кезде доғара салу керек, көңілін басқаға бұрып жіберу керек. Айтпесе ол енді, ол күйзеліп өзіне енді қол салуға дейін барады. Мына жан оянған кезде, ана өзіне өзі қол салады. Қол салу деген сол әлем таба алмайды. Қазір ол сол бізде тұр оның тәрбиесі. Жанды оянған кезде, соны қалай, соны әрі қарай не істеу керек деген. Оған жанмен байланысты. Оны арпалысып тұрады. Сосын осындай жағдай, күнім дұрыс емес, дұрыс емес дейсің, сол Айнұрында бір жан құрылысы бар. Онда ана алыстан пирлік қой. Әбден ана білімді көп оқыған, көп нәрсені терістеген кезде алаңсыз біразға дейін жоғалып кетеді. Күйзеліске түседі. Енді оның байы бар, баласы бар, мен енді өздері үшін күйзеліске, сол күйзелістен жазылған кезде қайтадан пайда болады. Осында қазір әйелдерде күйзеліс сол. Сол енді сол күйзеліс ана жанын оятам ба деп, Гүлмерадан тыңдап отыр, ана сол пердеге салу деген жанды ояту ғой, ана күйзелістің уақыты. Бірақ оны өтті, бейтті, шығып кетті, шығам дей алмайды. Ол қауіпті енді ол. Себебі енді ол баласына қауіпті төнеді. Әр нәрсенің сұрауы бар ғой оның бәрі ертең. Осы мұны ол қалай қауіпті деді? Оның бәрімізге де Гүлмираға да саған да Айболат Нұрман осы келген ортақ уәде бердің ба? Алла тағаладан ол үкім түсті. Болды. Біздің алдымызға ас қойды, қолыңды бос қойды, жесең де, жемесең де оны жейсің. Саған ерік бермейді енді. Ал енді сен еріксіз бір табақты жеп алды солсың, не болады? Ас. Сен асқазаның тесіп шығады, ең болса сен күйзеліс көтсесің да? Нұр дегенде сондай бәрімізге. Онда сенде анау сенің мына желасың, желмайсың деген жоқ. Өлшем берді. Сондықтан мен көбінесе мына біздің арамыздағы анау екі ортада қалып қойғандарды қалай да сендер бөлек топ қылыңдар, бөлек деңгейдің сонда. Ертең ол өліп кететін болуы мүмкін, басқа жағдайға түсіп қалуы мүмкін. Міне, бұны айт, әлі бұны түсінетін бізде әлемде ешқандай психолог жоқ оны түсіндіретін. Онды айналып келгенде кім жаман, атау жол жаман, айтып едік деген шу айта қалады да. Мен сондай әңгімені болдырмасын деймін. Сақтықта қолмай, заманың дейді, түлкі болса таз боп сал деген осы. Міне осындай жағдай қазір, қалыптан жаңа, ол гүл жады да болып атыр. Күйзеліп, әбден сондай, білдіртпейді қанша деген. Ана жоянған кезде, қайттан соғасын бүйтіп-бүйтіп жалғаны болады өзіне ғой. Бірақ онан шығатын бірақ нәрсе бар, ол міне сол қол тамақ арқылы. Міне сонда тұр. Қазір осыны мен кезінде айттым, тамақ істеңдер, таратыңдар, халыққа таратыңдар, біреуің ешқандай болмаған жоқсыңдар. Оны ешкім қолған жоқ. Назгүл де ана тамақ істеп жүрген, ешқайсың оны пайдаланған жоқсыңдар. Себебі ана іштеріңдегі анау қарама-қарсылық қояды да, еріншектік. Еріншек, келіншек, бәрің істерінде бір сұлу келіншек бар. Өзіне өзің қана қараш, анау жұрт не деп тұр деген деп. Нең бар деп, тінші отырмайсың ба деп. Енді бірақ ол келді сол. Енді осын тексеру керек. Мен оны тексеріп отыра алмаймын. Мысалы болмаса, егерде мен зікірден дейін ажырап қалмайтын деген отын болса, мен кез келген бүгін, маған мен ауыз тиін бір тамақ істеп әкеш деп, бір қасық ауыз тиін болмай, Гүлжанаттан, Фаридадан, сосын мен қарап отырмын, айтамын ғой бұл. Гүлжанат мынандай екен, Фарида мынандай екен деп. Ол болмайды. Оны сендер ана араларыңды өзің атқаруларың керек. Әйтпесе бұлардың бәрі керемет пионер бір-бірінің
Ана білімменен артық болып кетеді да. Біліммен емес біз. Сол ана Алладан алған кітабымызбен артық болуымыз керек та, хикметменен, нұрменен, нұрды қалай қорытқанымызбен. Осылай тексеру керек енді. Болмаса әділетсіздік болады да. Біреуінің білімі артық, ол бала кезден жүрген тегінде, бұрын есінде бар, оның нәсілінде, біреуінде солай болып, ол жаратылыста келген. Біз ана біліммен жарысқанды қою керек та. Құдайдың хикметменен, Құдайдың соны меңгеріп тақуалықпен Құранда. Сен ана керемет білімді болсаң, құдай Аллаға жақын боласың деген, білімді бәрі меңгеру керек, сол енді ол тек қана тақуалықпен. Тақуалықпен. Абай атамыздың айтып кеткені бар ғой, мына кісіге қарап сөз алма, сөзіне қарап кісіні қарап, осыны айтқан ғұлама дана деп. Яғни дуани дана алып кеттім. Оны айтып кеткен естіп көрміз. Сөзіне қарап, сен кісілігін ал деп, кісілігін тексер деп. Ал енді сөзін қалай аламыз дегенде, осыны оп-оң айтыңыз. Әйелдің сөзінің дұрыстығы қолындағы тамағының. Әйелдің тамағы дұрыс емесе, сөз де дұрыс емес. Мейлі қандай білім қандай да айта берсін. Тексеріңдер. Қазір енді Гүлмиран қолының оның сөзі қолы тамағы дұрыс болатын болса, бала семіресе еді ғой. Демек сөз дұрыс емес. Міне осындай тұр. Ал енді кім мен білем, бәрін сөзін дұрысы, мысалы мен бұрылдың қолында ешқашан тамақ іше алмаймын әлі. Ол ана төрт малын түгелделіне қашып кетті. Дұрыс әйтеуір ана өнермен білдірді, бірақ бұнда тұрған әлі мейлі қанша неғымда ашу бар. Ондай ашу Мәрванда да болды. Мәрван енді көбірек неғып әйтеуір басылды, бірақ мал керек бәрі. Оны мен ана үннен танимын да ашуды. Кеше ғана бата бергізіп көріп, жоқ, төртім бар екен, ана ашу жоғалыпты білмеймін. Бірақ әлде де бар, ізі бар. Осының бәрі менің ана сол егіне керек мал уақыты ғана жайнаққа қалай да соның базасын салу керек деп отырғанын мен бір соны табыс табайын деп отырған жоқпын. Қалай да орналастыру керек сөз тұрақты қызметшілер деп. Себебі біздің арамызда осындай бар ғой, оның бәрі қасиет, аманат қой. Қазір мысалы бұрылды мал бақ деп зорлай алмайсың. Мүмкін ол ешқандай еркектің айтқанын істемейді. Менің айтқанымды істемеген қатын ол ешқандай еркектің айтқанын көнбейді. Әуре болмай қойыңдар. Сондықтан ең ішіндегі сондайын санау гүл сияқты, бұрыл сияқты, айнұр сияқты, солардың бәрін сон маған сол неғанда ал. Осыдан тәрбиеде сосын өткіз, мен солан енді ана еркектерге осыдан өзінен өзі сол қонаттан меңгерсе. Меңгеру керек оны. Әйелді тәрбиелемей біз ешқашан да өсе алмаймыз. Себебі жанмен ойлану деген бәрі әйелдерде тұр. Сондықтан жанмен ойлану айналында ол бірінші орында тұрады. Рухпен ойлану немесе санамен емес, жанмен ойлану бірінші тұрады. Ал санамен ойлану еркек бәрі әйелдің етегіне тәуелді. Етек басы деген сөз сана жоғалған кезде соны етек басы дейді. Бәрі етекті қуатсыз еркек санамен ойлана алмайды. Міне. Естеріңіздер, етекті қуат деген болады. Ол әйелдердің аяғынан бөлінетін қуат. Әйелдің табанынан, жәнеттен алынатын, жерден алынады. Бәрібір сол әйел арқылы. Ал ол енді ол тамақпен берілген ма, ол көңілмен бөлінеді, ол Құдайдың хикметі шексіз. Біз ойлайын. Ал енді жер ерлі зайыптар болса, ол төсек арқылы оңай беріледі дейді. Бірақ оның адам көңіл ықылас арқылы беріледі көңіл. Шәжілден сол. Сондықтан әйел адам еркекке уәде беріп, ана уәдесін орындамай қалса, бұл арада жіп үзіледі. Бұл бұлжымас заңдылық енді. Бұны қайта-қайта айту керек енді. Енді сол, мен соны күтіп жүредім де, қазір амал жоқ, мен сонда еркектер шықсын, сосын айтарымын, бір уақыт келер деп жүргенмін ғой. Амал жоқ енді соны айтылу керек. Себебі араларынан шыға береді, білімділер шыға береді, кәреметтер шыға береді, сосын олардың бәрі мен түс көріп тұрмын, мен бәрін аян деп не қыла береді. Сосын еркектер қазір ол мына қазіргі сол мына Құран менен Құранда бар мен ойлану ол арабтық деңгей қара нәсілдік. Қазір бүкіл мазхабтың бәрі рухтық тұрғыда, бірақ рухтықтың өзі төртке бөлінеді. Рухтықтың өзі сол арабтық деңгей қазіргі. Ал енді қазақтық деңгей оның биік тұр болады.
біздің қазақтық мына ұрықтық тұрғыдағы біз деңгейіміз арабтандыған әлі де қайда. Біз енді сол ұрықтық тұрғыда ойлану ол жетемен байланысты қазақ. Жете болмаса сенде ұрықтық тұрғыда ойлану жоқ. Қазір жетесі бар мен төренің көріп жүрген жоқ. Көрген жоқым. Өйткені ол жетенің де өзінің белгісі болады да. Соның бірі қазір жүрген анау. Мен жетелім деп жүргенім бірі сол анау. Мырзабай. Төре ғой ол да. Келді. Осында ол келді ғой, болды ғой. Сұхбат алды, келгісі келді. Айтып сөйлестік. Бірақ неге келмеді ол тарихаты кетіп қалды. Осы тек қана ол өзінің айтқанымен жүргісі келді да. Тарихатта өзінің айтқанымен ана біліммен жүруге болады. Оларда айтады, сен ана білімді біраз меңгерсең болды, сен ана халиф боласың. 5000 адам халиф боласың, 500 адам халиф боласың деп сөйтіп қойғанда, сен енді ана бастық боласың деп. Сондықтан оларда бастық, бізде бастықтық жоқ. Бастықтық жоқ бізде ондай. Сонсын бол, бастық болмағаннан кейін, көбінесе ана әйелдерден алған ақпаратқа тәуелді болғаннан кейін, сосын көз жоламайды осындай. Қаншама тарихаттан еркектер келді болса Қызылорда, бәрі кетіп қалды. Сіз өзіңіз басқарыңыз, сізге ерек дейді да. Ма әйелдерге, бірақ әйелдерсіз сен күнім жоқ бәрі. Ақпарат соларда. Себебі жандық тұрғыда ақпарат әйелдер арқылы келеді. Бірақ енді сол мен жандық тұрғыда мен ақпарат аламын дейтін болатын болса, ана өз мен кереметтім дейтін болса, ол бітті ана ұрықтан ажырады ма, ол қуат жоғалады. Ал саналы қуат деген ол енді ол жоғарғы деңгей. Ол ақылды. Оны тек Алла Тағала береді оны. Сондықтан біз енді бұл мына білім әлі толық ашылу үшін соны сендер меңгерулерің керек. Енді бәрі ол келді. Масхаб енді масхараға құлайды. Масхабтағы имамдардың көбісі қашады. Мал бауға соған кетеді. Бәрі соған келеді. Себебі неге? Масхабтың білімі қазір осы экстремизм деген қаяқтан шығып жатыр. Неге заңға сүйеніп жатыр? Неге заңға? Сол білім таусылғаннан кейін болып жатыр да. Сосын білім жетпейтін болса, сосын заңға сүйенеді да. Ал болмаса біліммен басқарылу керек әлім. Біліммен болғанда ілім мен білім ортасында болсаң бүлінеді. Ақылмен басқарылу керек. Ол ақыл қаяқтан ортасында, ол құдайлық ақылмен басқару керек та. Қазір енді ол масхабта білім таусылды. Себебі халықтың бәрі оның бәрі кезінде қызық болды да, қазір енді а десе білет не айтатын. Ана жастар болмаса, үлкендер жағы ешқашанда ол бармайды да, мешітке барғанмен де қарасаң, ұйықтап отырып тыңдамайды да. Себебі ол бірін-бірін қайталап отыр да, сондықтан олар енді ана сезімді пайдаланып, мынандай дұғамен өтіп кетесің, өтіп кет, сосын сөйтіп амал жоқ, ана көп нелердің бәрі терістелу керек те, бұл не болу керек. Терістеледі. Жаңа, сүннетте, хадисте терістеледі де, сосын кімде өзін сезімге мықты бар, біреу салап боп кетеді, біреу анау Ахмедия кетіп қалады, біреу Шағафи ма анау. Соған кетіп қалады, сөйтіп жүреді де. Ана соны не іздейді? Сон білімді іздейді, ана артық білім бар деп. Бірақ оның бәрі бітті оның бәрі. Ол жоқ. Құдай менен байланыстыр ол таусылмайтын. Қазіргі біз атау жолындағы теңізден алған тамшыдай ғана. Рабының білімі деген, Рабының білімі таусылмайды. Екі теңіз қосылып жатса да таусылмайды дейді. Ол қандай теңіз? Міне, отыр ғой, Рабының білімі. Екі теңіз қосылса да Рабының бір таусылмайды деген. Сондықтан біздің алғанымыз қазір тамшыдай ғана біліміміз. Біз таусылмайды, ертең менен де өткен білімділер шығады. Тылсымның білімін. Бірақ енді ол енді бұрын болмағаннан кейін, ол бірақ бұрын болған бар ғой, сәнидаптерде бәрі аталар айтып кетін, ақылдан содан туындайды да, оның бірақ олдардың бәрі деструктивный, бұлардан біздің ұқсатымыз деп отқаның өзі, осы шайтанның, ібілістің ұрпағының заңдылығы. Енді біз оларды ешқашан да жеңе алмаймыз, себебі заңменен осындай осылай бір кете береді де. Бірақ енді бізге Алла Тағала көмек мұғжасын берді. Енді қарасаң ертең осы ата жолында сендердің отбасыларың әйтеуір сендер арқылы аман қалады да, қалғанда басталады. Талай отбасылар кетеді ертең. Сол ана жіптер мінілмей қалады. Ана қатты жерге кіретін адам табылмай осыған келдік неге. Тоқай қызыл қырын деген енді басталады.
Бұл Тоқаевқа ұқсап берді ғой Алла Тағала. Бір де бір рухани тұрғыда қазақтың өзгесін бұндай заң шыққан жоқ. Бірақ не айтты ана талибандарға қара тізімден алу керек деп. Бұл да шоу. Себебі қара тізімнен алынды талибанды деп ана отырған мынау масқапшылар нелер солардың бір рахаттану үшін да. Есесіне қара тізімде қата жол тұр ғой. Қазақтың дәстүрі қара тізімде тұр ғой. Сен әуел өзің мемлекетің үшін неғыма сырттан ең ба? Мұны айтатын адам жоқ. Міне осы кеп кел енді сол Тоқаев қызыл қырғын деген енді басталды. Осы нағыз қызыл қырғын не осы енді. Бас аурудан кетеді, басқадан кетеді. Енді біз қалайда сол ішіміздегі ана 200-лерді енді аяушылық жоқ. Жамалда болса сен дұрыс емесің айта білу керек, сынай білу керек. Еркек адам әйел алдында сыналмай, ол еркекті өз бекімейді. Сынасын, сынамын, мен әлде сынап атыр ғой. Олар бірақ ол сыныш емес, мен күлімде қоям, олар жаңағы ана иттігі қоянып кеткенде сосын. Иттігінен құталмағаннан кейін ол ертең тек обал солардың сөздерін бар ертең баласына барады да. Ұлға. Қазір мен сол ана қыздың баласынан маған ұқсайтын жиендер пайда болды да күлетін, ой, мынау жас кезінде мен мінезім ғой деп. Рас екен ау деп. Ал енді қазір мен балдарымда қарап отырсаң намыс жоқ. Ол ана жандылық ол намысқа жатпайды. Намыс деген жақсы нәрсеге ұлттың пайдасына жарайтын мына адамшылық ар ұятпен байланысты болу керек та намыс деген. Ондай мен балдарымнан көре алған жоқпын намыстанып. Оны намыстанып жүрген жоқ. Шешесі айтса болды дұрыс сол деп. Ал онымен қаяққа барып кәдімгі тірелдік бәріміз де. Мен де қазір уайымдай бастадым ағайын туған. Мына ауру келді енді. Ағайын туғандарым бәрі сол жүр жайбарақат. Міне қазіргі болып жатқан жағдай осындай. Менің көп жағдайда тікелей сұрақтарға айтады да енді бұл неге соны тікелей былай айта салмайды деп маған біреу сұрапты алғашқы мұсылман болған кім депті да соны айтпайтын мен айттым оқысай құранда тұрған жоқ сіз көп сондайды жастар сұрап сіз білмейсіз дейді анау дейді мен кемсіте бердім себебі ол айтуға болмайды да ана ол әдейі сұрап отыр мен біліп отырмын ғой көп сұрақтар соғады да себебі мен көкейге салмады ма мен айтып нем бар оны өзімді өзім зорлауым ана ой жоруға кетіп қалу болмайды да білімге ана білімге сеніп сен айта берсең солай қылады мына қазіргі мен тоқтату керек ертең көкейге салу деген мысалы гүлмерадан жоғалады бірақ есептесу керек қалған қуатымен ертең баласына сосын айтудым да мен оны жек көргенін айтудым көкейге салу арқылы сөйлеуді меңгеру керек көкейге салмай құр білімменен ана естіп едім оқып алдым дегенсің ол сен ібіліс бәрі қақпанға түсіреді сондықтан мен тікелей сұрақтарға мен көбінесе топқа барайын мен олар тікелей сұрақтарға мен біліп тұрсам да жауап бермеймін себебі неге оған маған беріп тұрған себебі ол менің сөзім оған қуат болмайды көкейге салып тұрған жоқ та сондықтан әрқайсысын соның өзінің деңгейлерін меңгеруілерің керек біз сұрақтарға жауап мен сол сұраққа қалай жауап алуды түсіндіруіміз керек та сол дәреже мен қазір соған келдім сол кез келген сұрағыңа жауап алатынның бүкіл несін мен түсіндіре аламын болды мен білетінім сол ал сенің неше түрлі сұрақтар болуы мүмкін ғой мысалы маған не керегі бар тетік жердің ана атының тісінің қандай болғанын анауының болатқан анау манағасы сондық мына пәлен басқа маған түкке керегі жоқ мысалы оларды мен тыңдамаймын да керек жоқ оның бәрі пайдасыз білім да оның бәрі тіпті мен қазір мынау осы ана көп жағда ол да зиян анау деректі фильмдер түсіріп жатыр дұрыс мына ахмет байтұрсын осындай болған міржақып дулат ондай болған мысалы мен солардың өзінде оқығым келмейді себебі неге бұл жерде ана жерде қарасам оны кім істетті дегенді айтқан орыс әдейі сөйтті голощекин бүйтті дегенде ол құдайсыздық қой себебі солай сынақ келді ертең мен де өмірге келіп сондай болуым мүмкін да мен солай түсінгеннен кейін мен қазіргі жағдайда олардың бізге қалдырған еңбек тұрғысында ғана бағалаймын болды ана жағын жауып қойдым себебі оның бәрін ана орыстан болды сталиннан болды деген маған ой кірді дегенше мен болды иманымды жоғалтып аламын
Осыны келдің, қазір иманның ұрлаушылары осын ана. Бәрін атты орыстан көреді, анадан көретінен, ол заманды мүмкін солғы сен шар мүмкін. Yeah. Сөйтіп сынап алып келіп, Алла Тағала саған осы жақсы өмір беріп отыр. Сен өзің сол отырған. Бірақ сен өмірдің мәнін түсініп отқан жоқсың ғой. Солай сен сыналған шарсыңдар. Сондықтан қазіргі, мына сол нәсілдік бөлінеді, қазіргі, мына опты епті алыпта деген, көбіне Қытай қазақтарынан келді. Ана жазушылар келді, Дүкенбай, Дүшжан, Табырынқы келді, солармен бірге. Осы мына оп еп талпыста ол орыс болмаймыз деген келді да, ол бірден тарап кетті, біздің бірінші ақын жазушы тілші деген бәрі сөйтіп алды. Сонан да ол неден байласты? Енді бірақ соған көнбегендер де бар ғой. Мұхтар Шахан мысалы, ол да, бірақ ол шықсанда көнбейді. Ол отталуы көнбейді. Назарбаев көнбейді. Осындайсына көп қой. Тоқаев бір неге ол? Білесіздер ме осы неге екенін? Осыны құпиясын. Қазіргі сол ана опты еп алып тап тұрғандан бәрі бұрынғы жоңғар, қалмақ, шүршіт, қытайлар нәсіл. Солар мінекей. Мінезіндерінде сонда кекшілік тұр да. Ана жоңғар сияқты да одан ғана оп айтсаң болды ызалам шыға келеді. Неге мен ол орысты өлтірім керек мен ол өйткен ол бүйткен деп сөйледі. Осылардың бәрі сол нәсіл. Ал енді оп ебі барлардың күн көрісі ол бұрынғы сары орыстық. Нәсіл. Біз қазақ болып нәсіл болып келмейміз. Біздің нәсіліміз бәрі өзгерттен келеді. Ана оны оп епті жақсы көретін еді, оның бәрі сол ана бұрынғы сары орыстық деді. Енді тағы бар, енді қара орыстарымыз да бар арамызда. Қара орыстар бар. Ол опты да, епті де алып жүре береді қара орыстар. Бірақ енді осы қазақтың ішінде қара орыстар болды. Бірақ олар енді мынау қазіргі осы қара орыстар отырған мынау бүкіл неде отырған, кінібіде отырғандар, мына неде отырғандардың бәрі қара орыстар. Әсіресе мына органда отырғандар, прокурор соттардың бәрі қара орыстар. Себебі қазір қарап отырсам, кеше бізге не болды ғой? Қара орыстар деген сол анау всадник, безголовый дейді ғой. Орыста бар ғой. Атқамінерлер, бассыз атқамінгендер. Осы орыс, ана всадник, безголовый отырған, кінібіде отырған, барлығы айтқан кезде қазіргі бүкіл қазақтың дәстүрін, дінін орыс арқылы басқарып отыр да. Байқадыңыздар ма? Орыс арқылы баға беріп отыр. Орыстың білімімен, кешегі сол қара орыстар мені жаңа соттаған кезде сөздеп жіберді, талқылауға жіберді. Бүкіл қарасаң адвокаттар айтты, маған бәрі орыстың білімі ғой деді. Енді адвокаттардың бір жағынан айтып отыр оның, орыстың білімі ғой, сенде орыс білімі. Ал қазақтың білімінде олай тексермейді ол. Ана мимикамен, немен түсірмейді. Қазақтың қалай білімі, оныншы санмен, санменін сөйлеу, көкейге сөйлеу, ол қазақтың несі бөлек қана, психологиясы. Оны сендер білмейді, оны олар білмейді. Сондықтан қазір осы бүкіл мына органда, неде, заңда жүргендердің бәрі қара орыстар. Депутаттар да сол қара орыстар. Ана орыста не заң болады? Орыста жоқ болмайды. Бұлар қара орыстар. Қазір қазақты қара орыстар басқарып отыр. Енді ол ішінде енді оған қарсы, оларды қара орыстарға қарсы қойып қойған сол замандағы соғысқан ғой енді. Сол қалмақ шүршіттер, солар нәсілділер, Қытай нәсілділер кезіндегі олар енді сол қара орыстарға соғысып жатқан. Бана билікті құлатамыз, ана обыңды алып тастап өйттің. Бұлардың бәрі бұрынғы сол шүршіт қағын нәсілділер. Опаңай, енді бар енді анау білімменен не қылған европалық нәсілдер бар. Олар жаңа латынға құмарлар. Қараш ана аттан латын жазып қояды, не қылған? Ол ана европалық қара нәсілдер олар. Олар европалық ана таза нәсіл болса, олар көп келмейді. Олар европалық қара нәсіл бізге келген. Олар ақ нәсіл болып келмейді. Сондай ана кімдер бар енді ана қарасам, сол еврейдің нәсілімен байланысты бар. Кімдердің ана қана банкир болып жүрген? Қазіргі кім бар ғой жаңағы бизнесмен? Жоқ. Марғұлан Сәрсенбай. Солай еврей нәсілінде. Сейсенбай. Қарасам тура қазір бүкіл сол қазақтың еврейі сол болып тұр да. Үйден салған үйіне дейін мен таңғалым қалай қайталайды деп бұнда. Ана үйден салған үйінің өзі еврейдің проектісін тұр ғой. Бүкіл несіменен еврей сол анау. Енді ол кім тұрған? Мұхтар Жәкішев. Мұхтар Жәкішев қарасаң ол неміс па, сол жағынан келген оның нәсілі.
Несінен қарауын енді мен жақынан қарауын, бірақ андасында айтып, сұхбаттарынан ғана айтылған ғой, құдайсың. Ол сонымен байланысты ол. Ал енді кім қарасаң, алау математик біздің Асқар Жұмаділдай. Жапон ол. Жапонның нәсілі сол. Өзі айтады, жапон тілін мен кердім, жапон жақсы көрем, жапонша. Жапон ол анық несің бәрі. Нәсіл жапон оның. Осылардың бәрі қазақ қылу үшін не істеу керек? Қазақша ойлану керек та. Қазақша ойлану дегенде, сен қазақша ойлану деген тек мен ана қазақ тілін ойлау емес. Сен қазақша оны қазақ болуға тырысасың да. Көрдің бе ана, қарасаң қазақша кейініп тұр, саған енді ойың салып тұр. Ұнап тұр саған. Мен де сондай кейінсем деп. Сосын сенен қазақша атқа мінгенде, қазақтың бүгінгі сал, соларға естігенде, сен жүрегің жібейді. Ой деген сол ана. Сонан сосын енді анау ата-бабаларымыздың бұрынғы, соны мағжан айтқан, іздесем сөз табатын ақыл бар ма дейді. Ақыл сөз табады. Мысалы, қазір мен саған айтқан рысқа сенде, ана ақылың төмен тұр әлі. Сөз таба алмайды, деп кіндем тұр. Яғни ақылың төмен тұр. Көкейге салған кезде ақылың жоғарылайды. Көкейге салу деген ақылдың белгісі ғой сол. Іздесем сөз табатын ақыл бар ма дейді. Мен тыңдасам, бой балықтар ақыл бар ма дейді. Сонда ол біздің нәсілдік құрам тыңдаумен байланысты. Ой бар, қазақтық ойымыз. Ана тыңдап отырған кезде қазақтың сен иісін сезесің, қазақтың неғыласын, сонан үн арқылы. Үн арқылмай, ол енді үн тазармай, үн құлақ дұрысталмай, сен ешқашанда қазақша ойнай алмайсың. Қазақ үн, аруақтың үнін есту керек та. Сондықтан бата мен неған өзі сонда тұр ғой, құпия сонда. Бата мен батаның үнін шықты, жұрт тыңдап, бір көпсі сол енді қазақтың екенін түсіне бастады, бейімделесі табады, бірақ біреу кәріс біреуіне сол кейіннен барды да, анаған тойды, үнге деғылды, іштегілердің бәрі қозғалып қайттан өсті, біз оның бәрін жауып тұрсам, жағу, тақу алып, қол деген болған жоқ, алты сосын айырып қалды. Үн жоғалтып алды. Енді сол қазақтың үнін таба алмай жатырмыз. Құранның үні дегенде, ол үшін енді Құранның үні керек міндетті түрде. Ол Құранның үні арабтың үні емес, әлемдік үн. Әлемге жетімге жалғану керек. Әлемдік жетімге жалғану керек. Сосын барып, екі үн қазақтыкі. Тоғыз үн. Ада екі үн қазақтыкі. Сол екі үн, екі үн деген сол оп кезіндегі ап, ат, ар дегендердің бәрі сол екі үннің. Сол кезде біз арды түсінеміз. Ат, о, ап, оп дегендердің бәрі. Бәрі екін ғой, сол екін, оп дегендерің бәрі, осы қазақтың үні. Сол қазақтың үні, анау ең Европаның кінені алып, балғарларыма алып та, сөйтіп бар, терлица болып келді та, сөйтіп ана оп, еп, қазақтың үні кімден тұрғанын сол ғой, орыстарда тұрған. Олар сонан жалғанып тұрғаннан кейін қазір мынаның бәрін білімді болып, әлемге орыстық үстемдігі болып тұрған қазақтың үні арқылы. Оны олар өздері енді біледі, сезеді. Сондықтан сезгеннен кейін қара орыстар, орыстың қара орысы бар, қазақтың қара орысы бар, бірігіп алып, кәдімгі бір-бірімен соғысып, ана шүршіттермен, қытайлармен, нәсілдермен бір-бірімен соғысып жатыр да қазір. Ана төңкеріп тастаймыз, неғып тастаймыз. Енді анау қанша дегенмен де, ана әбілғазы дегенмен де, ол қожаның дегенмен де, ол да жалғанып кеткен. Ол енді сол еуропалық нәсіл ол. Еврей ма, сондайлар жалған. Негізі ол Әбілғазы еврей өткен банктен бастады ғой. Сол еврей нәсіліне жауап берген. Ол қазақты қарқылмайды басшы болды. Президент болды. Ол дұрыс, мана сол өзінің мамандығында сол банкі, анау есеп, ақпарат жағында жүрсе, мүмкін олан жақсы басшы шығады. Ол бірақ сол шаруадан да мүмкін ол не қалады. Еврей ғой ол. Қаншадан нәсілі. Несінде тұр ғой, нәсілінде. Бірақ ол қазақ емес, қазақты рухани көтере алмайды. Ол айтып отыр ма, Құдай танымаймын деп. Бірақ сөйлестің деп қояды да. Міне, сондықтан әркімді өзім, қазір мысалы ырысқали түрік. Түріксің сен де нәсілің. Түріктікті мен соны танып жүрмін да. Өйткені бұрын қысқа сөйлегенсің де сөз таба алмайсың. Сен түрікше сөйлесең сайрап кетер едің да. Сақ қоп чәп деп кәдімгі. Сосын шай чәп деп қысқа сөйлеп қой қайырып көбірекің. Тұр ғой сен, түрік сол қайтаға Ердоған мен неғып жүрген өзі, сенде түріктің нәсілі сол. Сөйлеймін ғой түрікше. Ау. Сөйлеймін ғой түрікше. Түрікше сөйлейсің ба? Иә. Е, сол белді ғой өзіңде сол ғой. Соның бәрі көрініп тұр. Қонекеңді айтпаймын енді оны, қандай нәсіл екенін.